Ежелгі сақ дәуірінде табылған көне аспаптар заманауи оркестрлердің құрамына енгізілмек. Нарғобыз, сасырнай, қамыссырнай сынды бағзы өнер сарқыншақтарын Алматыдағы Ықылас атындағы ұлттық музыкалық аспаптар мұражайының ғылыми қызметкерлері қайта қалпына келтіруде. Тақырыпты Дана Бақтығали сабақтайды. Көне жәдігерлердің бірі мына сасырнай осыдан 1000 жыл бұрын құстардың қиқуын, аңдардың дауысын салған қай бүлдіршінің ермегі болғанын дөп басып айту қиын. Бұл аспапты 1971 жылы әйгілі өнер танушы, Қазақтың аспаптану ғылымының негізін қалаған Болат Сарыбаев, ежелгі отырардың орнында жүргізілген археологиялық қазба жұмыстары кезінде тапқан. Аспапты музыка мал шаруашылығымен айналысқан халықтың музыка мәдениетінде ғана қарқынды дамитыны бүгінгі таңда аксиомаға айналған. Мәселен, скрипканың қобыздан бастау алғанын Еуропа ғалымдары өткен ғасырдың 50-60 жылдары дәлелдеген. Оны жылқының қылы тартылатын ысқышқа қарабаға айтуға болады. Мұражайда сан ғасырлық мәдени мұрамыздың тағы бір жәдігері түп нұсқа қалпында сақталған. 3-4 ғасырлар біздің арамыздан бұрынғы палеолит кезінде табылған петроглифтерде қазақ халқының көшпенді халқы екендігін бейнеленген өзде. Мысалы, өзде бейнеленген тастағы домбыра жанда билеу жүрген адамдардан байқауға болады. Және де жанда тұрған балбал тас деп аталатын тас, ол 6-8 ғасырларға жатады. Және де оны бақсы тас деп атайды, қолында ұстаған қобызынан да байқауға болады. Мұражай қызметкерлері аспапты музыка мәдениетінің ғасырлар қойнауынан жеткенін айғақтайтын жәдігерлердің саз балшықтан жасалғандары ғана біздің заманымызға дейін жеткенін айтады. Ағаштан жасалған аспаптар сақталмағанымен олардың түр пішіні таста қашалған, дейді ғалымдар. Ал домбыраға ұқсас аспаптың ең көне түрі ежелгі Хорезмде табылған деген деректер бар. Ғалымдар оны біздің дәуірімізге дейінгі 4-ші ғасырға жатқызады. Әлбетте, қазақ халқының аспапты музыкасы туралы сөз болғанда, Болат Сарыбаев туралы айтпай кетуге болмайды. Ол кісі қазба жұмыстарында табылған ұлттық аспаптарды зерттеп қалпына келтірумен қатар, оны фольклорлық ансамбльдерге, оркестрлерге енгізіп, қайта жаңғыртты. Бүгінде ұлттық аспаптар мұражайының қорында сақталған 1000-нан астам жәдігерлердің жартысынан көбі Болат Сарыбаевтың жеке мұрағатынан алынған. 200-ден астам аспапты қалпына келтірген ұлы ғалымның ісі бүгінде жалғасуда. Шамамен 2 жыл бұрын Моңғолия жерінде табылған көне аспапты Алматыға жеткізген ғалымдар қазір оны зерттеуде. Бірі бұл жәдігерді адырна десе, екіншісі домбыраға ұқсатады. Аспаптың шығу тарихын шамамен 6-7 ғасыр деп болжайды. Дана Бақтығали, Ғалым Шалабаев, Сержан Жұмабаев, Алматыдан.